Мемлекет башысының тапсырмасын орындау мақсатында Тараз қаласындағы номер 53-ші мектеп гимназиясына алғашқы пилоттық жоба ретінде қауіпсіздік құрылғылары орнатылды. Дамыған мемлекеттерде іске қосылған қауіпсіздік жүйесі өңірлер арасында алғашқылардың бірі болып, Таразда іске қосылып отыр. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев аталған мектепке арнайы барып, қондырғының жұмыс істеу процесімен танысты. Цифрлық технологиялар басқармасының басшысы Архат Байқазақовтың айтуынша, баланың мектепке барып қайтуын қадағалайтын бұл жаңа жоба ата-ана мен оқушы үшін өте тиімді болмақ. Оқушының қоғамдық көлікпен жүруге арналған арнайы тұлпар картасына бірнеше жүйе біріктірілген. Мәселен, бала үйден шығып, автобусқа мініп, картасын арнайы валидаторға басқаннан кейін бірден анасына немесе әкесіне автобусқа мінгені туралы хабарлама келіп түседі. Онда бала қай автобусқа мінгендігі, ол көліктің нөмірі көрсетіледі. Жүйе жалғасады. Ал мектеп ғимаратының кіреберісіндегі турникет арқылы оқушы бетінің биометриялық параметрімен және картамен де кіре алады. Тұлпар мен Балапей компаниялары біріктіріліп, мектеп асханасына арнайы жүйемен жабдықталған. Бұл жүйе арқылы бала өзіне керекті тамақ мәзірін таңдап, тұлпар картасы арқылы төлейді. Мәзірді таңдауына ата-аналардың да араласуына болады. Мұның тағы бір тиімділігі осылайша баланың денсаулығына жақпайтын тамақтар алмауын, қанша ақша жұмсады, бәрін бақылап отыруға мүмкіндік бар. Оқушы төлемі қабылданды. Автобус көтерді. Мына мектептен өткені ше. Турникет. Я карта мен өткені. Турникет. Бұл Telegram бот. Бұл несі? Интернетке байланысты. Келді ме сізге? Келді. Жоғарыдағы аталған процестердің барлығын бала қалай жасағанын ата-анасы смартфонына келген SMS хабарламалар арқылы көріп, бақылап отыра алады. Мұның бәрі әзірше Telegram бот арқылы жүзеге асырылуда. Алдағы уақытта арнайы қосымшасы іске қосылып, мектептердегі камералар цифрлық жүйеге ауысады. Облыстық полиция департаментінің ақпараттандыру және байланыс басқармасы тікелей бақылай алады. Егер мектепте төтенше жағдай орын ала қалса, бірден электрондық дабыл іске қосылып, жедел жасақ жіберіледі. Мектепке келді, мектептен қашан шықты? Автобуса қашан мінді, үйіне қашан жетті, осы кезде ешқандай үлкен бір мәселелер болмайды. Бәленің бәрі сол, білмейді, баласының қайда жүрген, қыдырып жүр ме, тағы осы жақ, бір жақ кетіп қалды ма, біреумен кетіп қалды ма деген сияқты. Алғашқы пилоттық жоба ретінде Тараз қаласындағы 10 мектепке осы жүйе орнатылатын болады. Өңір басшысы Бердібек Сапарбаев өзіне міндеттеме алған компания өкілдеріне атқаратын жұмыстарына жауапкершілікпен қарауды қатаң ескертті. ДВД-ға как электронды кнопка шаруға болады ма? Любой зат жасауға болады ғой біз мысалы. Мен кеше айтқан мысалы, соны ойлану керек бізге. Интеграция жасайды. Бізге осы керегі, біз Ержан, біз анау ең бірінші, қайда Ержан? Нені анау, жаңа айтылған ғой. Электронды звонок болды ма? Соны как электронды кнопка болу керек. Хотя бы біз енді барлық мектепке қазір мынаны қоя алмаймыз ғой. Көп болса бір 10 мектепке қоярмыз как пилот есебінде. Бірақ жаңа электронды кнопканы, электронды звонок қойып, барлық мектепке 1 сентябрьге біздің хотя бы соны қойсақ. Айта кетейік, мектептегі барлық камералар облыстық полиция департаментіне орнатылған арнайы мерген интеллектуалды автоматтандырылған жүйесіне қосылған, барлығы онлайн жүйеде бақылауда болады. Облыс әкімі жауапты мамандарға барлық мектептердегі камераларды және электронды дабыл тетіктерінде осы жүйеге қосудың жолын қарастыруды жүктеді. Бұдан кейін облыс әкімі Жамбыл инновациялық жоғары колледжіне бас сұғып, ондағы атқарылып жатқан жұмыспен танысты. Атқарылып жатқан жұмыстарға оң бағасын берген Бердібек Машбекұлы тиісті сала мамандарына жүйелі жұмыс істеу керектігін баса айтты. Рысалы Кенжалиев, Жасұлан Құрманғазыұлы, 77 News.